Assalamu alaikum, Allah şorta, harbısızlar, ardaqta ayın, kıbatta Semey telearnasının körülmendere efirde diyalog bağdarlaması. Bağdarlamanın jürgüzüşüsü men Azamat Kalimbeков. Kıbatta körülmen, her bisembi sayın diyalog bağdarlaması körülmenge şol tartada. Türlü sayasi takırıptağı, әлеуметтік takırıptağı takırıptar қозғалатын батты көрермен. Бүгінде ерекше тақырыпты бірін қозғамақпыз. Өздеріңіз білетіндей, күні кеше ғана 25-ші қазан республика күні біздің Абай облысымызда, соның ішінде Семей шаһарында ерекше аталып өтілді қымбатты көрермен. Яғни бүгінгі қозғайтын тақырыбымыз осы республика күні, ұлттық мереке күні тақырыбында әңгіме өрбітетін боламыз. Біздің студияға жайғасқан қадірлі мейманымызбен таныс болыңыздар. Қымбат Байсарина тарих ғылымдарының доктора. Қош келдіңіз қымбат ханым. Өзіңізді көргенімізге қуаныштымыз. Енді қымбат Қабидоллақызы 25-ші қазан республика күні болып бұл кездейсоқ танытылған жоқ. 1990 жылы Қазақ кеңестік социалистік республикасы жоғары кеңесінің жарлығымен мемлекеттік егемендігі туралы декларация қабылданған болатын. Енді бұл айтулы мерекенің, бұл ұлттық мерекенің маңызы қандай? Иә, дұрыс айтасыз. Бұл республикамыздағы ұлттық мереке. Ерекше атап өтетін жағдай, мына біздің конституциямыздың негізінде жалпы республикадағы ең жалғыз ұлттық мереке осы республика күні. Республика күні ұлттық мереке ретінде дүниежүзінің барлық елдерінде атап өтіледі. Сондықтан республика күнінің ерекше маңызы жоғары. Жаңа өзіңіз жақсы атап өттіңіз, 1990 жылы осы Қазақстанның егемендігі туралы алғаш рет егемендік туралы декларациясы қабылданды. Бұл декларация тәуелсіздіктің ең бірінші бастау қайнар көзі болып есептеледі. Осы декларациядан бастап біздің тәуелсіздігімізге жол ашылды. Оның ең бірінші маңызы осында. Екінші бір маңызы жаңағы декларация тәуелсіздіктің құқықтық заңдық негізін қалады. Осы декларацияның негізінде біз өзіміздің елдігімізді, тұтастығымызды, ел екендігімізді көрсететін тарихи құжат болып табылады. Екіншіден және бұл декларацияның негізгі принциптері біздің еліміздің әлеуметтік, экономикалық, саяси жағынан біз өзімізді өзіміздің егемендік ел ретінде басқаруымызға жол ашып, соның принциптері негізделді. Декларацияның негізінде тағы да бірінші біздің тәуелсіздігімізге жолдау үшін Қазақстанның мынау ұлттық қауіпсіздігін қамтамасыз ететін ұйымның құрылуы, ішкі істер ұйымының құрылуы, Қазақстанның мәдениетінің тұрақтылығын қалыптасуына, өзіміздің әскеріміздің қалыптасуына, тіпті Қазақстанның өзінің тәуелсіз Қазақстанның конституциясын қабылдауға ең алғашқы қадам жасаған жаңағы осы декларация. Декларация сондықтан бұл декларацияның тарихи мәні өте жоғары. Өйткені біз декларация қабылдап, ең бірінші декларация қабылдадық. Жаңа өзіңізді жақсы атап өттіңіз, 90-шы жылды қабылдаған декларация келесі алдамыздағы конституциялық тәуелсіздік үшін заңды қабылдауының ең алғашқы бірінші қадамы болып табылады. Әрине, бұл республика күнінің мәні ерекше. Себебі бұл ең бірінші біздің мына конституциямыздың негізінде жалғыз ғана ұлттық мейрам болып есептеледі. Әрине, біз 16-шы желтоқсанды да ұмытпаймыз. 16-шы желтоқсан бұл біздің тәуелсіздігіміз үшін күрескен біздің азаматтарымыздың рухына тағзым ететін күн. Тәуелсіздіктің ең бірінші конституциялық тәуелсіздік жөнінде заң қабылданған күн. Сондықтан бұл мейрам негізі мемлекеттік мейрам ретінде аталып өтеді. Оны халқымыз, еліміз аталып өтеді. Мынау республика күнінің ең бірінші қайта мәртебесін алуы, өздеріңіз білесіздер, былтырғы жылы 2022 жылы шілде айында үлкен біздің елімізде құрылтай өтті.
өттү. Сол курултайда мемлекеттин башчысы Касым Жомарт Токаев республика күнүн кайта жаңгыртууга бастама көтөрдү. Шындыгында бул бастаманы көтөрүү республиканын калыптык мәртебе берүүдү сосын заң жүзүндө бул бекитилди. Буган биз халкыбыз Kazakistan'ın barlık halkı bu gün kuanışpen karşıladı. Sebebi Respublika günü degende atap ötü bu adamın boyunda, her adamın boyunda öz elim, öz memleketim, öz yerim, men öz yerimnin yeligimin, öz yerimnin azamatı degen adamın boyunda ruh kalıptastı. Sonduktan bu dayı mertebe alu, erine bu 1900 bunu tarihten belgili 1900 ay 2009 жылы жаңағы республика күні мереке ретінде мемлекеттік мереке ретінде алып тасталған болатын 2009 жылы осы 2009 жылдан 2022 жылға дейін біз бұл мерекені атап өтпедік. Ал енді жаңағы 2022 жылдан бастап ұлттық мереке ретінде атап өтілуі біздің былтырғы жылдан бастап міне биыл екінші жыл атап өтіп отырмыз. Еліміз өте қуанышпен қарсы алды. Мысалы өздеріңіз кеше қарап отырсыздар, кеше 25 қазан республика күнін республикамыздың барлық түкпір-түкпірінен, барлық жерден, қалалы жерден де, ауылды жерден де халықтың сондай қуанышты қарсы алғандығын өзіміз көріп отырмыз. Тіпті мына өзіміздің жерімізде мен өзім де бардым кеше біздің мынау жаңадан құрылған Абай облысының орталығы Семей қаласында жаңа республика күнін халқымыз өте зор ықыласпен қарсы алып сондықтан айтады ғой бұл жаңа тағы да қайталап айтам бұл Қазақстанның жалғыз ұлттық мейрамы бұл мейрамдардың ішіндегі біздің еліміздің тәуелсіз еліміздің ең басты мерекесі болып табылады сондықтан бұл мерекенің маңызы өте зор деп есептеймін әрине Қазақстан республикасының бұл жолға келуі ұзақ уақыттық кезең ұзақ уақыт кезеңді бастан кешірді ол тарихқа мәлім өйткені анау түркі дәуірінен бастап бұл түркі кезеңі одан кейін алтын орда кезеңі одан кейін қазақ хандығының құрылу кезеңі міне біздің мемлекеттілігіміздің осы заманнан біз одан кейін мынау алаш автономиясының құрылуы осыдан бері қарай кезеңдегі біздің мемлекеттілігіміздің тәуелсіздігін мемлекеттілігіміздің дәлелдейтін айғақтайтын күн жаңағы республика күн біз сол күнге жеткен жетістігіміз үшін әрине біздің халқымыз еліміз үшін қуанышты күн деп есептеймін. Жақсы. Енді тағы да бір айтар болсам, мынау республика күнінің жалпы республика дегеннің өзінің даму жолы бар. Әр республиканың жаңа айттым бұның бастапқы түп негізі анау түркі дәуірінен бастап қазақ хандығының құрылуы қазақтың мемлекет ретінде құрылу тарихынан бері қарай жалғасқан республика күнінің өздеріңізге белгілі кезінде алаш зиялылары осы күнді армандаған осындай тәуелсіз елді өмір сүру үшін бүгін өмірін жандарын пида етті осы күнге жеткізу үшін сондықтан мынау ең алғашқы республика болу үшін бүкіл өмірлерін сарп етті сол кезең мысалы сол республиканың өзінің даму кезеңіндегі жаңағы 1917 жыл мен 20 жылдары алаш автономиясына басталады тағы бір айты ерекше атап өтетін нәрсе мына ең алдымен
президенттік, парламенттік басқару жүйесінің алғаш негізін салған осы алаш зиялылары. Алаш зиялыларының қазақ автономиясын құрудағы негізі болған республика. Енді ары қарай қарасақ, республиканың ары қарай даму кезеңдерінің ары қарай, әрине, 20-шы жылдан кейін өздеріңізге белгілі тарихтан қазақ автономиясының болуы, бұл енді кезең қазақ автономиясының 1920-шы жылдан 36-шы жылға дейін. 1936 жылдарда дан бастап кеңестер одағының құрамында Қазақстан одақтас республика ретінде қалыптасты 36 жылдан 91 жылдың аралығында. Енді 91 жылдан бастап 91 жылдан бастап мына 2022 жылға дейін бұл тәуелсіз Қазақстан елі болып есептелеміз. 22 жылдан басқа дейін өз одан бері қарай міне әділетті Қазақстан деп аталатын қазір біз сол әділетті Қазақстанның елінде әділетті Қазақстан құру үшін сол үшін біздің халқымыз еліміз аянбай еңбек етуде. Дұрыс айтасыз. Енді қымбат ханым тағы бір сауал қойғым келіп отыр. Жаңа расымен де күні кеше республика күні өте бір айрықша деңгейде аталып өтілді. Жаңа өзіңіздің сөзіңізге тиек ететін болсақ, елімізде, республикамызда, қаланың түкпір-түкпірінде, жаңа ауыл аймақтарда, қалалардың барлық жерінде ерекше аталып өтілді. Сондай-ақ президент мемлекет басшысы осы республика күні қарсаңында республика күні біршама азаматтарымызды жаңа өзі құттықтады, арнайы еңбек ері тағы басқа түрлі марапаттарды арнайы берген болатын. Енді сол өзінің бір сөзінде бірлік тұрақтылықты қамтамасыз ету және адал еңбек еткен азаматтарға дұрыс баға беру туралы. Енді жалпы біздің күні кешегі аталып өтіліп жатқан мерекелік шаралар, осы әділ баға беру және осы еңбек адамдарын марапаттау бүгінгі қоғамға деген патриоттық тәрбие, бүгінгі қоғамға деген патриоттық рухты насихаттау ма? Әрине, дұрыс айтасыз. Міне, бұл екінші жыл біз республика күнін атап өтілуде. Осы күні кеше мемлекеттің басшысы республика күнін салтанатты жиналыста ерекше атап өтті. Ол кісінің сөзінде мына атап өтілген бір мәселе кезінде мына алаш зиялы Әлихан Бөкейхан бостандыққа жетудің бірі ұлттық бірлік, ұлттық тұрақтылық деп атап өтті. Осы бұл ұлттық тұрақтылық, бірлік, ынтымақ болғанда ғана біз қоғамымызды ары қарай дамытамыз. Осы ұлттық бірлік, тұрақтылық болған кезде біз өзіміздің егемендігімізді, тәуелсіздігімізді ұстап тұра аламыз. Сондықтан ұлттық бірлік, тұрақтылық деген бұл біздің жастарымызды патриоттық тәрбиеге үлкен маңызы бар. Тіпті республика күнінің өзінің атап өтілуі біздің халқымыздың, жастарымыздың өзінің еліне деген, осы елдің азаматымын, осы елдің жерімнің, елімнің иесі мен деген ұлттық рухани сезім қалыптасады. Сондықтан бұл мерекенің жаңағы ерекше атап өтілуі, бұл мерекенің мынау жаңа өзіңізді атап өттіңіз, қалада да, ауылды жер аймақтарда да ерекше қуанышпен атап өтілуі бұл заңды процесс. Ал енді кешегі салтанатты жиналыста айтты, осы бізді осыдай тәуелсіздікке алып келген, осы тәуелсіздігім үшін, егемендігім үшін аянбай еңбек еткен біздің кеңес дәуірінде тіпті алаш зиялыларынан одан бұрынғы кезеңдерден осы дәуірге жеткізген сол заманда біздің бабаларымызды, аталарымыздың рухына тағзым ету, оларды қадірлеу, ол біздің міндетіміз деп атап өтті. Сонымен қазір біздің тәуелсіз еліміздің деген адал еңбек етіп осы тәуелсіздік еліміздің дамуына, көркеюіне үлес қосып жүрген
Kazakistan azamattarın ülkün kuanş bin marabattalgandım biz keşi özümüz gördük özümüz bin erini adaletti koğamda adaletti memlekette adal eñbek etip elimiz üşün elimizdin turaktılığı üşün eñbek etken azamattarga adaletti baga beruu kereken erekşe atap öttü. Soğasgan baylanıştı bu jıldar salıp bir neşe uaktan keyin mınau adaletti baga beriletin bizdin azamattarımızga misalı Kazakstan'nın kalıq jazuşısı Kazakstan'nın kalıq artısı degen ataktar kayta kaytıp geldi. Bu degenin endi bu adaletti koğamının bir negizgi bastarar jolu bolup östütüledi. Кеше гана салтанатты жыйналыста биздин биринчи азаматтарыбыз осындай атактарга ээ болду. Казакстандын калык жазуучусу, Казакстандын калык маданияты деген. Сону менен катар мына кылымды дамытууга эрекше үлөш кошту. Күнү кеше гана Казакстан кылым академиясына улуттук мартебеси кайта берилди. Бурун кылым академиясы улуттук мартебеси болмап эди. Кезинде бул мартебе болгон бизде. Бирок бул мартебеден айрылып калган болатын. Арасында бир нече жылдар убакыт өткөндөн кийин Казакстан кылым академиясы улуттук мартебесин алды. Бунун өзү сол үлкөн биздин калкыбызга, элибизге үлкөн кубаныч уялатты. Жаңагыдай атактардын кайта берилүү, калык жазуучусу, калык артисти деген мартебелердин кайта келүү арасында бул биздин тәуелсиздигибиздин, эгемендигибиздин негизги бир айгагы деп эсептелет. Осуган байланышты бул салтанатты жыйналыста, биздин бир нече азаматтарыбыз өзүнүн адилеттик багасын алды деп эсептейм. Ал энди дагы бир жаңы өзүңүздүн айткан сөзүңүзгө орай, әрине бул республика күнүн атап өтүү, жаңагы адилетти эңбек үчүн марапаттау, бул мына болошак өсүп келе жаткан жаштарга үлкөн патриоттук тарбия берет. Өйткөнү республика күнүнө байланыштуу жер жерде үлкөн саясий үлкөн шаралар болду. Осуган байланыштуу әр бір мекемеде, әр бір елде, әсіресе мына оқу орындарында патриоттық шаралар сонда мына мен байқағаным мына мектепте оқыған жас балалардың университеттерде орта оқу орындарында оқып жүрген жастардың ана өткізіп жатқан шараларын іс шараларына республикаға қарағанда қарағанда ойлайсың значит олардың отанға деген сүйіспеншілігін арттыратын іс шаралар жүзеге асырылды. Республика күнін бүгін ұлттық мереке күнінде атап өтілгенде әр бір жастың өзінің жүрегінде қуаныш ұялады. Мен де шындығында осындай тәуелсіз егеменді елдің азаматымын. Мен болашақта осы елім үшін еңбек етемін деген сезім пайда болды. Сондықтан бұл күнді атап өту маңызы, оның жастарға деген болсын, ертең болашағымызға деген маңызы өте жоғары деп есептеймін. Әрине. Бұнда Құрмет Қабидоллақызы, жаңағы әділетті Қазақстанға пікіріңізді білсем, және қазіргі әділетті қоғам құру жолындағы Қазақстанға қатысты пікіріңізді айта кетсеңіз. Әрине, жаңа да атап өттім. Біз мынау 1991 жылдан бастап Қазақстан өзінің республикасы тәуелсіздік алғаннан 2022 жылдың аралығында біз Қазақстан республикасының тәуелсіздігінің негізін қаладық. Бұл жылдар кезінде біз өзіміздің елдің тәуелсіз ел ретінде ең бірінші үлкен мәселе біз өзіміздің ата заңымызды қабылдадық.
özümüzdün şekaramızda Kazakistan'ın özünün şekaramızın kattasırdı. Dünyacılık bir neşe uyumdarga tevhüsüz memleket retinde ülkün uyumdarga müşö bolup gördük. 30 yılın içinde biz Kazakistan'ın tevhüsüzlüğün dünyacılığı köptögön elder men siyasi karım-katnaş jasap, ekonomikalık karım-katnaş, medeni tevhüsüz memleket retinde özümüzdü kalıptastırdık, jol salındı. Al endi osu adiletti Kazakistan degende özlörüngüzgü belgülü birinci 42-де мемлекет башысы Касым-Жомарт Токаевның жолдауы болды. Осы жолдаудағы ең басты алда қойылған мәселе әділетті Қазақстанның құру. Бұл әділетті Қазақстан деген жалпы не мағына береді? Әділетті Қазақстан деген тарихи әділеттің салтанат құруы. Тарихи әділеттің салтанат құруы болып есептеледі әділетті Қазақстан деген. Әділетті Қазақстанның экономикасын, әлеуметтік мәселелерін, мәдени мәселелерін ары қарай дамытудың сара жолын ашты. Қазіргі заманда өзі қарап отырсаңыз, дүние жүзін қазіргі заманда мынау небір ұйымдар бар, небір жолдар бар, мынау тіпті анау соларға қарсы төтеп беру үшін, соларға қарсы өзіміздің нақты әділетті қоғамның негізгі бағдарын жасау үшін бұл ерекше бір алдыға қойылған мақсат деп есептеймін. Сондықтан әділетті қоғам әрбір нәрсеге, әрбір өмірдегі барлық нәрсеге бағасын беру болып есептеледі. Әрине, біздің республикамыз өзі республикамыздың негізгі алдына қойған мақсаты мызғымас тұрақтылықты сақтау. Сондықтан осы мызғымас тұрақтылықты сақтау үшін біз кез келген жағдайларға төтеп бере алатын еліміздің экономикасын, мәдениетін қайта құру болып есептеледі деп ойлаймын. Жалпы өзі республика деген сөзді алып қарасаңыз, бұл өзі латынша сөз. Латыннан рес публика деген. Бұл рес публика деген сөздің өзі мынау біздің мағынасын тілімізге біздің осы тұрақтылық негізінде ортақ шешімді көрсететін. Елдің мүддесі үшін ортақ шешімдерді қабылдауды республика деп есептейді. Осыған байланысты жаңағы өкіметтің алдына отырған мүддесі саяси тұрақтылықты қамтамасыз ету. Елдің тәуелсіздігін тұрақтылығын нығайту үшін адал еңбек ету деген мағынаны білдіреді. Әрине. Жақсы. Енді Қымбат Қабидоллақызы, жаңа жоғарыда 1990 жылы Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасы жаңа айтып өткендей, осы біздің жоғарғы кеңестің жарлығымен мемлекеттік егемендігі туралы декларация қабылданған болатын. Енді қабылданған декларация бұл Қазақстанның болашақ тәуелсіздігінің іргетасы саналды. Бұл декларацияның қабылдануымен егемендігін мәлім ететін жеке территориясы, азаматтығы, мемлекеттік бюджеті, халықаралық қатынастардағы дербестігі, мемлекеттік рәміздері бекітілді. Енді бұны бүгінгі қоғамдағы ұрпаққа ұлықтау, насихаттау, өйткені мен ойлаймын, тәуелсіздікті сақтап қалудың өзі жеңіл еместігін бүгінгі замандағы геосаяси жағдай, әлемдегі шиеленістер көрсетіп отыр. Енді өз тәуелсіздігімізді мәңгілік ету қазіргі ұрпақтың парызы. Сондықтан өзіңіз пікіріңіз айтсаңыз, алдыда қандай міндеттер тұр? Дұрыс айтасыз, біз енді егемендіктің қабылдап 1990 жылы декларациясын қабылдап, одан кейін 91 жылы
Kazakstan Respublikasının tәуелсіздігінің конституциялық заңы бекітілді. Осыдан кейін кезеңде жаңа Қазақстан Республикасының ең бірінші мәселесі, бірінші алдына қойған мақсаты болды. Тәуелсіздіктің негізін қалау. Негізін қалауда біз үлкен жұмыстар атқардық. Ол ең бірінші Қазақстан Республикасының конституциясы қабылданды. Шекарасы бекітілді. Қазақстанның экономикасын өркендетудің бағыт-бағдары қалыптасты. Жаңағы айтып отырған, тағы да қайталап айтам, Қазақстанның өзінің егеменді жер ретінде, ел ретіндегі өзінің қауіпсіздік органдары, ішкі істер органдары сияқты құрылымдар қалыптасты. Осындай екі мәселелер енгізілді. Бұдан кейін ары қарай халқымыздың, еліміздің тәуелсіздігін ары қарай сақтап қалу үшін ең алдымен не керек? Бұны мемлекет басшысы өзінің сөзінде де ерекше атап өтті. Біз еліміздің тәуелсіздігін мемлекеттілігіміздің сақтау үшін еліміздің арасында бірлік керек. Себебі бір Қазақстан елі көп ұлтты республика. Бізде 100-ден астам ұлттар мен біздің елімізде мекен етеді. Осы ұлттар 100-ден астам ұлттар мынау бір жағадан бас шығарып, бір жеңнен қол шығарып, сол біріккен бірнеше көп ұлтты еліміздің арамызда бірлік болса, осы арасында сонда ғана біздің еліміз ары қарай өркендейді, ары қарай жетеді. Міне осы мәселені мемлекет басшысы әрбір жыл сайынғы жолдауында ерекше атап өтеді. Көп ұлтты еліміздің бірлігіне, оның тұтастығына ерекше мән береді. Сонда ғана біз екінші үлкен мәселе халқымыздың ары қарай өркендеуі үшін, тәуелсіздігіміздің тұғырын биіктету үшін ең алдымен адал қызмет ету. Адал қызмет етіп, мынау қазіргі сәке жаңа да айтып өттім, әлгі дүниежүзіндегі бірнеше әлгі радикализм дейді, нигилизм, осы сияқты бірнеше жатты ұйымдар да бар, мынау өзінің кейбір шетелдерде. Міне осыған қарсы төтеп беру үшін сол халықтың мызғымас бірлігі, беріктігі, тұтастығы. Мемлекеттің ең алдымен тұтасты үшін, мемлекеттің тәуелсіздігімізді сақтап қалу үшін, тұтасты мемлекет болу үшін, осы бірлігіміздің, тұтастығымыздың арқасында ғана біз үлкен жетістіктерге жете аламыз дейді. Сондықтан бұл тұтастықтың, бірліктің негізін қалайтын халық. Сондықтан халықтың әл-ауқатын жақсарту үшін, олардың еңбегіне тиісті баға беру үшін әрбір жолдауында мемлекет басшысы атап өтті. Мынау соңғы жолдаудағы, осы бірінші қыркүйектегі әділетті қоғамның экономикасы мен еліміздің әлеуметтік жағдайын жақсартуға үлкен бағдар қабылданды. Осы бағдардың негізінде ең бірінші дейді, ең біріншінің алдында қойған адам капиталы дейді. Адам капиталы деген сөз әрбір қоғамымыздың әрбір мүшесінің әлеуметтік жағдайын жақсарту, адам капиталы ретінде оны қалыптастырудың жолын үшін үлкен бағдарлама қабылданды. Бұл бағдарламаның негізінде жаңағы оған адамдардың, әсөбінде жастардың өсіп өнуі үшін үлкен жағдай жасау керек екендігін
олардын билим алууна, эңбек этүүнө жаштарга үлкен көмөк жасоо үчүн азыр бир нече нелер багдарламалар кабылданды. Бунун өзү биздин тәуелсиздигибиздин турактылыгына, тәуелсиздигибиздин аргай мызгымас орнууна жол ачат деп эсептеймин. Я, кымбат ханым, өзүңүзгө алгысыбызды билдиребиз. Вактыңызды бөлүп, арнайы арнамызга келип сұхбат бергениңизге өтө бир түшүндүү сұхбат болду. Тарыхка бир сапар чеккендей болдук. Энди жумушуңузга сәттилик, ишиңизге береке берсин. Кымбаттуу көрөрмен, бүгүнкү козгогон тагырыбыз Республика күнү улуттук мереке. Студияда конокто болгон кымбат Байсарина, тарых ғылымдарынын доктору. Я, кымбаттуу көрөрмен, келеси бағдарламада жүздөшкөнчө, казак эли аман, тыныш заман болсун.